Біз бұл челленджді негіз, бірінші негізгі УА бір тобынан алдық. Ендігі бұл челленджді екінші негізгі УА үш тобына жолдаймыз. Шәкәрім Құдайбердіұлы жастарға. Кел, жастар, біз бір түрлі жол табалық, арамайла зорлықсыз мал табалық. Өшпес өмір, таусылмас мал берелік, бар білімді данышпан жан табалық. Ал енді олай болса, кім далалық? Қазаққа қай жақсы бар көз саларлық? Шын іздесек, табармыз шыны ғалым. Күнде күле бермелік бозбалалық. Жасыма жетіп білдім түрік тілін, сол тілге аударылған барлық тілім. Ерінбей еңбек етіп, еңбек жанды, жарқырап қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыс жыры, айнадан айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен, надандықтың тазарып кетті кірі. Қазақтың жаманы болмас, жаманнан аманы болмас. Бірігіп іс қылатұғын түзелер заманы болмас. Бұл елде адалдық бар ма, ондайды байқадыңдар ма? Істейді нені де болса, наданға арамдық арма. Сен ғылымға болсаң ынтық, бұл сөзімді әбден ұқ. Білгеніңнің жақсысын қыл, білмегенді біле бер. Білген ердің бол шәкірті, білмегеннің қыл шәкірт. Үйренуге қылма намыс, үйретуге болма кер.